Да уж ундюга республикалық комиссияның жұмысы аяқталды. Ол талапкерлердің ұлттық бірыңғай тестілеуде жинаған балына сәйкес конкурстық негізде тағайындалады. Тізім 10 тамызға дейін жарияланады. Комиссия өкілдері биыл талапкерлер арасында ең көп сұранысқа ие мамандықтардың қатарына педагогикалық ғылымдар, инженерлік, өңдеу және құрылыс салалары және ақпараттық коммуникациялық технологиялар кіргенін хабарлады. Биыл талапкерлерден 94 000 өтінім қабылданды.